Номері 6-шы дәріс. Тақырыбы: клиент-серверлік МКБЖ әзірлеудегі Transact SQL тілі. Тілдің негізгі операторлары. Жоспары: 1-ші сүзгілеу мен сұраныстарды құру, 2-ші select операторының көмегімен есептеуді орындау, 3-ші кірістірілген функциялар. Сүзгілеу мен сұраныстарды құру. Сұраныстар бір немесе бірнеше кестелерді байланыстыру үшін қолданылады. Сондай-ақ олар кестеден жекеленген өрістерді таңдай алады және деректерді бір немесе бірнеше өріске қойылған шартқа сәйкес сүзуге болады. Мұндай сұраныстарды сүзгілеу деп атайды. Сұраныстарды орындау үшін арнайы SQL сұраныс тілі пайдаланылады. Ақпараттық жүйелерде сұраныстар серверде де, клиенттік қосымшада да бола алады. Егер сұраныс клиент жағында сақталса, онда байланыс объектісінің ішінде тіркеледі. Бұл жағдайда клиенттік қосымша деректер файлына тәуелді болмайды. Деректер файлы тек қана кестелерді ұстайды. Сондықтан деректер файлын қозғамай-ақ клиенттік қосымшаны оңай өзгертуге болады. Бірақ бұл жағдайда сұраныс серверге желі арқылы жіберіледі. Бұл қауіпсіздік мәселелерін тудыруы мүмкін. Егер сұраныс серверде сақталса немесе орындалса, онда сұраныстың өзі мәліметтер қорының компоненті ретінде жұмыс істейді. Барлық ақпараттар берілсе, деректер файлы ішінде, яғни сервер өз ішінде болады. Клиенттік қосымшаға тек сұраныстың орындалу нәтижесі жіберіледі. Бұл жағдайда деректерді жоғарғы қорғау қамтамасыз етіледі. Бірақ егер сұраныс өзгертілген жағдайда деректер файлын өзінде өзгерту керек. Барлық сұраныстар статикалық және динамикалық болып бөлінеді. Статикалық сұраныстар құрылымы бағдарлама жұмысы барысында өзгеріссіз, ал динамикалық сұраныстар жағдайға байланысты өзгеруі мүмкін. Әдетте динамикалық сұраныстар клиент жағында орындалатын сұраныстар көмегімен ғана жүзеге асуы мүмкін. Егер сервер жағында динамикалық сұраныстарды орындау керек болса, онда бұл жағдайда сақталымды процедураны қолдану қажет. Сақталымды процедуралар сервер жағында сақталатын SQL сұраныс және бұл сұраныстың SQL код ішінде алмастырылатын параметрлері бар. Сақталымды процедураны шақырғанда параметр мәні оның ішінде берілуі қажет. Негізінен сұраныс немесе сақталымды процедура не кесте арасындағы байланысты жүзеге асырады, не деректерді сүзгілеуді орындайды. Кейбір SQL сұраныстарда есептеулерді орындай алуы мүмкін. Кесте арасындағы байланыс кезінде бір кесте негізгі, ал басқасы қосалқы болады. Байланыс өрісі көмегімен жүреді. Байланыс жасалғанда байланыс өрістерінің бірдей мәндері бар жазбалар салыстырылады. Негізгі кесте әрқашан бірінші болып толтырылады және оның байланыс өрісі автоматты түрде толтырылады. Қосалқы кесте әрқашан негізгі кестені толтырғаннан кейін толтырылады. Оның байланыс өрісінің мәніне негізгі кестенің байланыс өрісінің мәні қойылады. Байланыс өрістері бірдей деректер типіне ие болуы керек. Кесте арасындағы байланыстардың 4 түрі бар. Бірі біреуіне, негізгі кестенің бір өрісіне қосалқы кестенің бір өрісі сәйкес келеді. Бірі көбіне, негізгі кестенің бір өрісіне қосалқы кестенің бірнеше өрістері сәйкес келеді. Көбі біреуіне, негізгі кестенің бірнеше өрістеріне қосалқы кестенің бір өрісі сәйкес келеді. Көбі көбіне негізгі кестенің бірнеше өрістеріне қосалқы кестенің бірнеше өрістері сәйкес келеді және керісінше. Бірінші түрдегі байланыстағы сұраныстар қарапайым, ал қалған түрдегі байланыстар күрделі деп аталады. Егер мәліметтер қорында кем дегенде 2 байланыстырылған кесте болса, онда мәліметтер қоры реляциялық болады. Сұраныс жасау үшін сұраныс жасауға арналған мәліметтер қорын белсенді қылу керек. Содан кейін сұраныстар редакторының жұмыс облысында select командасы көмегімен сұраныс жасау керек. Синтаксисі келесі түрде болады. Мұнда ат, destinies параметрлері қандай жазбалар өңделетінін көрсетеді. Ол барлық жазбалар
Дистинист тек қана бірегей жазба өңделеді. Қайталанатын жазбалар өшіріледі. Топ N жазбалардың қандай саны өңделетінін анықтайды. Егер percent көрсетілсе, онда N жазбалардың жалпы санының пайызын көрсетеді. Өрістер тізімі мұнда кестелерден өтірлермен бөлінген көрсетілетін өрістерді көрсетеді. Егер көрсетілетін өрістердің аттары әртүрлі кестелерде қайталанбаса, онда кестенің өзін көрсетпей, тек қана өріс пен бағаның аттарын көрсетуге болады. Егер әртүрлі кестелерден бірдей атты өрістер көрсетілсе, онда кесте аты да кесте аты нүкте өріс аты көрсетілуі керек. Мұндай өрістерге лақап аттарды келесі түрде меншіктеуге болады. Кесте аты S лақап ат. Егер кестеден барлық өрістерді шығару қажет болса, онда жұлдызша таңбасымен алмастыруға болады. Into бөлімі. Егер бұл бөлім бар болса, онда сұраныс нәтижелеріне негізделген жаңа кесте жасалады. Into параметрі бұл жаңа кестенің аты. From бөлімі. Мұнда жаңа сұранысқа қатысатын кестелер мен сұраныстар үтір арқылы көрсетіледі. From бөлімінде сондай-ақ бір кестенің өрісі басқа кестенің бірнеше өрістерімен байланысатын күрделі байланыстарды көрсетуге болады. Бұл жағдайда from бөлімінің түрі келесідей болады. Мұнда салыстыру операторына байланысты өріс 1 мен өріс 2 бойынша кесте 1 мен кесте 2 өзара байланыс орнатылады. Inner join сияқты бөлімдер қанша керек болса, сонша бола алады. Way бөлімі. Бұл бөлім қарапайым сұраныстарды жасау үшін пайдаланылады. Бұл жағдайда шарт ретінде байланыстырылатын өрістерді көрсетеміз. Немесе осы бөлім сүзгілерді жасау үшін пайдаланылады. Мұнда таңдау шарттары көрсетіледі. Таңдау шарттарында not, or, and стандартты логикалық операторларды пайдалануға болады. Өзінің стандартты түрінде сұраныстар динамикалық емес, тек қана статикалық сүзгілерді іске асыра алады. Сақталынды процедуралар динамикалық сүзгілерді іске асыру үшін қолданылады. Group by бөлімі сұраныстағы жазбаларды топтастыру үшін өрісті анықтайды. Order by бөлімі сұраныстағы жазбаларды сұрыптау үшін өрісті анықтайды. Егер ASC параметрі көрсетілсе, онда сұрыптау өсу бойынша, егер DESC болса, онда кемі бойынша орындалады. Әдепкі қалпы бойынша өсу тәртібіндегі сұрыптау қолданылады. Compute бөлімі сұраныс орындалуы нәтижелерінің соңында сұраныс бойынша кейбір қорытынды есептеулерді шығаруға мүмкіндік береді. Есептеулердің келесі түрлері болуы мүмкін. ABG орташа параметр, count 0 мәніне тең емес параметр мәндерінің саны, max және min параметрдің ең үлкен және ең кіші мәндері, sum бұл барлық параметр мәндерінің қосындысы. Мұнда өрнек өзі параметр. Параметр ретінде әдетте сұранысқа қатысатын кестелердің қандай да болса өрістері болады. Select операторының көмегімен есептеуді орындау. Кірістірілген функциялар. Кестелерді байланыстыру мен деректерді таңдаудан басқа select операторы есептеулер үшін пайдалануы мүмкін. Бұл жағдайда синтаксис select өрнек түрінде жазылады. Мұнда өрнек қандай да бір математикалық өрнек немесе функция. Өрнектің стандартты түрі бар. Ол өзіне кірістірілген сервер функцияларын қамтуы мүмкін. Кестелерді жасау кезінде есептелетін өрістерде кірістірілген функциялар мен өрістерді пайдалануға болады. SQL серверде топтарға бөлінген келесі кірістірілген функциялар бар. Математикалық функциялар. Функция параметрлері ретінде оларға сәйкес деректер типін көрсетеміз. Ол математикалық функциялардың тізімі мына жерде келтірілген. Жолдық функциялар. Жолдық функциялар бір немесе бірнеше жолдар мен операциялар орындауға мүмкіндік береді. Жол 1 плюс жол 2 жол 1-ге жол 2-ні қосады. Жолдық функциялардың тізімі мына жерде
келтірілген. Мезгіл функциялары. Ескерту, кейбір мезгіл функцияларында арнайы символдармен кодталатын мезгіл бөлігі атты функциялар қолданылады. Олардың тізімі мына жерде келтірілген. Мезгіл функциялары мезгіл немесе уақытпен жұмыс істеуге арналған. Бірнеше мезгіл функциялары бар. Олардың тізімі мына жерде келтірілген. Жүйелік функциялар. Жүйелік функциялар мәліметтер қоры мен оның ішіндегісі туралы ақпарат алуға арналған. SQL серверінде келесі жүйелік функциялар бар. Ол мына жерде келтірілген. Агрегаттық функциялар. Агрегаттық функциялар кестенің өрістері бойынша қорытынды мәндерді есептеуге мүмкіндік береді. Оның тізімі мына жерде келтірілген. Қорытындылай келе, бұл дәрісте селек операторының көмегімен орындалатын функциялар туралы айтылды. Сондай-ақ кірістірілген математикалық функциялардың тізімі, олардың атқаратын қызметі туралы баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.